Шығыс Қазақстан облысында бүркітшілер сайысы өтті. Қыран құсын қолына алып, жүйрік атын тақымдаған саятшылар бұл жолы Тарбағатай ауданында бас қосты. Ересектер арасындағы бүркітшілердің 13-республикалық чемпионатына еліміздің әр өңірінен ең мықты құсбегілер жиналды. Барқытбелдің баурайында бас қосқан жұрт бүркіт қаршыға ителгі баптаған жігіттердің өнерімен қоса тай жарысында тамашалап қайтты. Бүркітшілер келіп тұр саясуға. Қазақылықтың қаймағы бұзылмаған Тарбағатай өңірінде бұрын бүркітшілер көп болған. Бірақ кейінгі жылдары осы өнер кенжелеп қалды. Сондықтан Ақсуат ауылына елдің түпкір-түпкірінен құсбегілер келетін естіген жұрт жарыс болатын жерге ерте жиылды. Бабадан қалған дәстүрді баласына көрсетіп, құс баптағандармен емен жарқын сөйлесті. Бүркітті әкеп міне ұшырып, мына осыны мына балаларға көрсетіп, міне осыны алдырып жатқанның өзі бір керемет қой мынаны міне. Балалар өз көзімен телевизордан көргенше өз көзімен көрген деген ең бір керемет нәрсе. Қызығушылықтар ойланады. Менің міне тазымды көріп жатыр. Мына мен міне бір жылда 35-40 түлкіге дейін ұстаған тазының бірі міне. Қасқырға түскен кезінде осы мына тазым міне. Саятшылар жиналған қауымға қыран құстың бабын көрсетіп бақты. Қолға шақыру, шырға тарту, еркін шу секілді жарыстың әр кезеңі өте тартысты өтті. Тірлігі жарасымды Тарбағатай мен Үржар ауданы азаматтарының Бекзада өнерді жаңғыртқан ауыз бірлігі елді сүйсіндірді. Бізге осыны жалғастырып, кейінгі ұрпаққа қалдыру негізгі біздің мақсатымыз. Сондықтан осы Тарбағатай өңіріне, Ақсуат ауылына құс беріп отырғанымыздың өзі біздің ізімізді жалғайтын інішек, кейінгі ұрпақ, жас буын шықсын деген ойдамыз. Тарбағатай ауданында қазақ күресі, ұлттық ат спорты жақсы дамыған. Әлемдегі ең мықты апайтөс, Бурасан палуандар осы өңірге жиі жиналады. Екі ат спорт мектебі жұмыс істейді. Аудан басшылары енді құсбегілікті де дамытуға қолдау көрсетпек. Бізге мынандай бір ой келіп отыр. Енді осы жаңағы құсбегіні арнай дамытудың табыр жолы бұған біз бір жаңағы мұғалім дайындасақ. Соны штат ашып берсек. Өнер мектебі бар мысалға. Өнер мектебінің ішінен бір жаңағыдай кружок дейміз ба, жаңағыдай енді сондай бір ашып берсек, соны арқай дамытатын боламыз. Жарыс кезінде қаршыға мен ителгіні кептерге салды. Сайыстың шарықтау сәтінде бүркіттердің емін еркін аңға түскені көптің делебесін қоздырды. Бұл жарысты тайғынан мінген тарбағатайлық балалар да асыға күткен еді. Құсбегілермен қатар олар да бәйгеге қатысып, өзара мықтыларын анықтады. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.